қайырлы күн, сәлеметсіздер ме? Ақылбекова Айдана Шагдатовна, Қызылорда облысы Шиелі ауданының Шиелі индустрия аграрлық колледжінің арнайы пәндер оқытушысымын. Сіздердің алдарыңызға сүзу пәнінен сабағымызды ұсынатын боламыз. Бүгінгі ұсынғалы отырған біздің сабағымыздың тақырыбы нәрсенің негізгі екі көрінісі бойынша оның үшінші негізгі көрінісін салу. Сабағымызға керекті көрнекіліктер, сызба таблицалары, А4 пішімдегі қағаз, қарындаштар, сызғыш, өшіргіш, шеңберсіздер қажет. Нәрсенің екі көрінісі бойынша оның үшінші негізгі көрінісін салу, толықтыру әдісі. Бұл әдісті қолданғанда берілген нәрсенің пішінін түсіну үшін оны бұрыннан белгілі қарапайым денеге дейін толықтырады. Берілген қарапайым геометриялық денені жазықтықтармен немесе басқа беттермен қия отырып бірнеше бөлікке ажыратамыз. Осы бөліктердің біреуі бізге берілген нәрсе болып шығуы керек. Алдыңғы және сол жақ көріністері кескінделген дененің үстіңгі көрінісін салу керек. Берілген сызбаны оқып, заттың геометриялық пішінін түсіну үшін толықтыру әдісін қолданайық. Бұл мысалдағы денені параллелепипедке дейін толықтыруға болады. Параллелепипедті алдымен екіге, А мен Б бөліктерге бөлейік. А бөлігі табаны тік төрт бұрышты болатын призма, ал Б бөлігі үш бұрышты призма. Б бөлігін алып тастайық. Сонда қалған А бөлігінен оған ұқсас кішілеу призманы ойып тастасақ, берілген геометриялық пішін шығады. Үстінен қарағанда біз оның үш жағын, бір, екі, үш жағын көреміз. Бұл жақтардың екеуі горизонталь проекция жазықтығына параллел орналасқан тік бұрыштар бір және екі. Олардың фронталь және профиль проекциялары кесінділерге кескінделген. Үстінен қарағанда бұл екі төрт бұрыш өздерінің натурал шамаларын өлшемдерін сақтап проекцияланады. Үстінен қарағанда көрінетін үшінші жақ көлбеу орналасқан. Ол сол жақ көріністе кесінді жақ көлбеу түрінде көрсетілген. Бұл жақтың үстінен қарағандағы кескінін салсақ, ол берілген дененің горизонталь проекциясын тік төрт бұрышқа дейін толықтырады. Жаңа сабақ түсінікті болса, үйге тапсырма, негізгі екі көрінісі бойынша үшіншісін салу тақырыбы бойынша шағын конспектілеу, тақырыпты мазмұндау, суреттегі сызбаларды А4 пішімге орындап келу.